Бұл бадам блок пекеті. Мұнда 5-ші қаңтардан бастап, 2 ауысымен 13 сарбаз ел тыныштығы үшін қызмет етуде. Олар қалаға кіріп шыққан әрбір автокөлікті жіті тексеруден өткізеді. Қаламыздағы жол полиция ардагерлері дәл осы ыстық тағамдарды біздің мынау бадам блок бекетінде күн-түндемей қызмет етіп тұрған ұлттық лан сарбаздарына үлестіруде. Мұндағы негізгі мақсат осы игі іс арқылы халыққа өз пайдаларын тигізсем дейді. Бүгін біздің бұл жерге келген блокпостқа келген мақсатымыз кешегі мына Қазақстанның басынан өткен осы дүрбелеңде осы күндіз демей түндемей осы сарбаздарымыз тұр ғой, солардың кешегі біздің басымыздан өткен өзіміздің осындай постарда тұрып әбден ыстық суын көргеннен кейін бір ыстық тамақ пен ыстық шай беріп кетейік деп келген жағдайымыз бар қоғам атынан. Ал енді біздің қоғам жаңа қоғам болғаннан кейін енді бұл алғашқы біздің қоғам болып қалыптасқаннан кейінгі алғашқы істеп атқан жаңағы әрекеттеріміз. Шекарада қызмет етіп жатқан сарбаздарға қолдау көрсетуді мақсат тұтқан ардагерлердің айтуынша, бұл қоғам жаңа жыл қарсаңында ғана құрылған екен. Ал бүгінгі шара олардың алғашқы игі істері. Патриотты ұрпақ тәрбиелеуде өз үлесімізді қоссақ деген жол полиция ардагерлері тек Шымкентте ғана емес, республика көлемінде бірігіп халыққа қызмет етуді қалайды. Сондай-ақ олар осы мақсатта болашақта бұдан өзге біршама бастамалар жоспарда екенін жеткізді. Енді жаңадан ашылған қоғамбыз, жол полициясына, жалпы милицияға көмектесуге біз әрдайым дайынбыз. Сол үшін біз қоғам ашып, өзіміз бөлек өкіметке, халыққа бір неміз, пайдамыз істейсін деген ойдамыз біз. Алғы мақсатта істейтініміз мектеп мектеппенен, колледждер, университеттерге дейін барып, сұхбаттасып, лекция оқып, беседі дейміз олай. Сонда жасап, мынау үлгі көрсетуіміз керек. Ал енді ары қарай, енді Құдай қаласа, ынталанып жұмыс істейміз, көрсете білеміз деп ойлаймыз өз-өзімізді. Халықтың амандығы үшін аянбай жұмыс істейміз деген ұлттық ұландар бұл блок бекеттерде ағымдағы жылдың 19-ына дейін қызмет етпек. Аида Қарсыбайқызы, Сәкен Сапарбеков, Нұркен Сәдуақасов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.